Ташкенттегі марафондо -да, Кыргызстандык спортшылар 3 алтын, 1 күмүш алды. 42 чақырым 195 метр аралығында еркектер арасында Илья тяпкин 2 саат 21 минут 39 секунд менен алтын медаль жеңдеді. Ал емі осы аралықта қыз-келіндер арасында Гүлшаной Сатарова 2 саат 34 минут 50 секундта келіп, 1-ші орында Жарым марафондо 21 чақырым 97 метр аралығында еркектер арасында Нұрсултан Кеңешбеков 1 саат 4 минут 13 секунд менен алтын медальді иесі болды ушул эле аралыкта кыз келиндер арасында мария Карабицкая күміш медаль тағында, жарым марафон аралыгында айтбай уулу бердиуул төртүнчү орунду ээледи